Армысыздар, Хабар 24 арнасында ауарай болжамы. Алдағы метео құбылыстарымен мен Айсем Омар таныстырамын. Сонда не себепті жазда аптап ыстық пен құрғақшылық болатынын, тұрақты антициклон деген не және ол несімен қауіпті деген сауалдарға жауап іздейміз. Бірақ бұл туралы кейінірек, ал әзірге сәуірдің 27-сіндегі еліміздің синоптикалық жағдайына назар аударайық. Бейсенбіде солтүстік Қазақстан циклонның ықпалында болады. Соның салдарынан аспанды сұр бұлт қаптап, жауын шашынға жол ашады. Өңірде суық ауа ағынының енуіне еш тосқауыл болмайды. Сол себепті ауа температурасы климаттық межеге жуықтайды. Көкшетауда күн жаңбырлы, 12 градус жылы. Қостанайда плюс 16, жауын жауат. Петропавлда да жауын шашынды, ауа температурасы 11 градус нөлден жоғары. Ел батысы антициклонның иелігінде, аспан бұлттан арылып, жауын шашын тоқтайды. Дегенмен өткен күндердің суық ызғары бірден із түссіз кете қоймайды. Күн шығып тұрғанына қарамастан, ауа температурасы сәуір айының соңындағы қалыпты деңгейден бірнеше градусқа төмен болады. Өңірдің барлық аудандарындағы орташа температура плюс 16 градус шамасында. Бірақ аспанда қалықтаған ақша бұлттар көңіл күйіңізді көтеріп, бір серпілтіп тастайды деп сенеміз. Республика оңтүстігінің басым бөлігін басып өткен фронталдық жүйе салдарынан аспан түнеріп бұлт қоюланады. Кей жерлерде жаңбыр себелесе, кейбір аудандарда тіпті нөсер жауын құйып өтеді. Күннің суықтығына қарамастан орташа ауа температурасы көп жылдық көрсеткіштерден біршама жоғары болады. Қызылордада күн шайдай ашық, плюс 22. Шымкентте күн күркірейді, 21 градус нөлден жоғары. Таразда да күн жаңбырлы, 23 градус жылы. Талдықорғанда жайма шуақ, әрі құрғақ, 26 градус жылы. Алматы облысының ғажайып табиғатын көру үшін саяхатқа шыға қалсаңыз, сапар барысындағы әртүрлі жағдайға дайын болыңыздар. Мәселен, жуырда жолаушылар толы туристік автобус таңбалы мемлекеттік тарихи мәдени және табиғи қорық музейіне барар жолда батпаққа батып қалған. Жолаушылардың арасында Англия, Малайзия, Франция, Италия және Корея елінің азаматтары бар екен. Бір өкініштісі, жол машақатына байланысты экскурсияны кейінге қалдыруға тура келді. Ал Шығыс Қазақстан болса, туристерді қабылдауға әзір. Еліміз бойынша ең ашық әрі жылы күндер осы өңірде болғалы тұр. Аймақ антициклонның орталығында орналасқан, ауа температурасы мамыр-маусым айындағы көрсеткіштерге дейін жоғарылайды. Нақтырақ айтқанда, кем дегенде қалыпты нормадан 8 градусқа дейін жылы болады. Өскемен аспанда шөкімдей бұлт жоқ, күн шайдай ашық, плюс 28. Қала тұрғындары мен қонақтары мұндай керемет мүмкіндікті қалт жіберіп алмауы тиіс. Семей мен Павлодарда да жайма шуақ. Ал орталық Қазақстанды суық атмосфералық бөліктер басып өтеді. Соның салдарынан аспанды бұлт торлап, күннің көзін тұмшалайды. Ауа температурасы айтарлықтай төмендегенімен климаттық нормадан сәл жылырақ болады. Жезқазғанда күн жаңбырлы, 18 градус жылы. Кеншілер шаһарында бұдан да жылылау, мұнда да жауын шашынды. Қарағанды облысындағы су тасқынан төнер қауіп сейіле бастады. Әйтсе де 4 бірдей автожол учаскесін су басып, өңірдегі 9 учаскенің жолын шайып кеткен. Алматыда аздап жаңбыр жауады. Оңтүстік жақтан секундына 6 метр жылдамдықпен жел соғады. Ауа температурасы түнде плюс 13, күндіз плюс 26 градусты көрсетеді. Астанада да жаңбыр бүркіп өтеді. Оңтүстікте соққан жел батысқа қарай ауысып, оның жылдамдығы секундына 10 метрге жетеді. Сынап бағаны түнде плюс 11, күндіз плюс 19 градус шамасында. Әдетте жаздың шыжыған ыстық күндерінде жауынды аңсаймыз. Әсіресе өңір тұрақты антициклонның тұтқынына айналса, жазғы жаңбырды ұзақ күтуге тура келеді. Бұл күшті қозғалыссыз антициклон өзі елік ететін аймаққа өзге ауа массаларын енгізбейді. Мұндай атмосфералық құбылыстың орташа ұзақтығы 5 тәулікке дейін созылады. Дегенмен 21-ші ғасырдың басынан бері өлкемізде антициклон 4 рет бір айдан астам уақыт бойы үстемдік еткен. Соның салдарынан қатты қуаңшылық болып, орман тоғайларды өрт шалған. Ауа температурасы плюс 37 градусқа дейін жоғарылаған. Бәрінің өз ретімен болғанына не жетсін. Сіздермен бірге болған Хабар 24 арнасы метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.